Қытай астанасы Бейжин қаласында басталған олимпиадалық ойындар тартысты өтуде. Байрақты бәсекеде ұлттық құрама сапында 34 спортшы бақ сынайды. Оның екеуі бас қазақстандық. Жерлестерімізден күтер үміт зор. Облыс жұртшылығы аспан асты еліне аттанған спортшыларымызға қолдау көрсетуде. Бүгінде төрткүл дүние назары аспан асты елінде. Көптен күткен 24-ші қысқы олимпиаданың жалауы желбіреді. Ұлттық құрама сапында бас қазақстандық шорт-трекшілер Абзал Әжіғалиев пен Әділ Ғалиахметов бар. Жерлестерімізден күтер үміт зор. Оралдықтар ел намысын қорғауға аттанған қос спортшыны қолдау мақсатында арнайы флешмоб өткізді. Мұз үстінде мәнерлеп сырғанап шоу ұйымдастырды. Жанкүйерлер 20 ақпанға дейін 8 спорт түрі бойынша ақ қар мен көк мұзда сайысқа түсетін спортшыларымызға үлкен сенім артып, тұғыр биігінен көруге үмітті. Құрамада енді 32 спортшы 8 спорт түрі бойынша қатысып жатыр. Біздің облысымыз спортшылары шорт-трек спорт түрі бойынша қатысып жатыр. Енді өзің білетіндей 2014 жылы қысқы олимпиада ойындары біздің сол спортшы шорт-трекшілеріміз эстафеттан 5-ші орын алған болатын. Одан кейін 2018 жылғы олимпиадада да қатысып, онда да жүлдеге ілінген жоқ. Алайда осы олимпиадаға үнемі жолдама ұтып алып жүр. Биыл да осы бір спортшымыз, яғни осы Абзал Әжіғалиев екінші спортшы осы лицензия ұтып алды.